Сәлем, достар! Бүгін Пиндуодуо сайтында қалай продавецпен сөйлесеміз, қалай тиімді бағада оптом заказ береміз, соны үйретемін. Пиндуодуо сайтқа кіріп, мынау майка, шортыға кіріп, допустим, «Сатып алайық» деп қызылды басамыз. Двойка размерін таңдаймыз. 1000 теңгеге шығады екен екі штук двойка, 1000 теңгеден, получается 500 теңгеден. Мынау астындағы СМС несін бассақ, осы жерге продавецтің пен сөйлесетін жер шығады. Магазинмен переводчикқа барып, китайский, русский переводчикқа мына жерге жазып, аударып аламыз сөзімізді. Например: «Здравствуйте, можно у вас заказать оптом? Есть ли у вас WhatsApp?» деп. Если оптом заказ берсем, например, мынанша штук, қаншадан бересіздер? Бұларда обязательно WhatsApp болады. WhatsApp номерін берсе, WhatsApp'ына өтіп, сол жермен сөйлессеңіз болады обязательно. Деп осыны скопировать етіп, қытайша осы сөзді апарып қоясыз жаңағы диалог болып жатқан жерге. Олар обязательно сізге жауап береді, немесе WhatsApp номерін береді, немесе сол жерде разговор сол жерде жалғастыра бересіздер.